Эй, ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге бұл мен, мистер Жансыздар. Иә, достар, бүгін біздер качок ойынды ойнауды әрі қарай жалғастыратын боламыз, достар. Қараңыздар, достар, біз 52 миллион болып кеттік, достар. Давайте видео басылмай жатып арнаға тіркеліп, видеоға лайк басып кетеміз. Оны ешқашан ұмытпаймыз, достар. Так, біз бастадық ал ойынды, ё-моё, алдыңғы аккаунттың жеңімпазын бүгін анықтайтын боламыз. Бірақ, достар, сіздерге бір жалпы ұтпай қалғандарға қуанышты жаңалық, ал ұтқан адамға жаман жаңалығым бар. Енді қандай жаңалық деп отқан шығарсыздар, достар? Мынадай жаңалық, яғни айтқанда, бізде осы ойынның аккаунтының жеңімпазы тек қана комментария жазған. Оны өзін біліп те отқан шығар, достарына таратпаған, арнаға подписаться етудің өзін орнамаған, даже видеоға лайк та баспаған. Сондықтан ол адамға аккаунтты табыстамаймыз. Мен бәрін айтып кеттім, шарттарды орындайсыңдар, сосын барып ұтуға болады деп айтып кеткен болатын, достар. Еш ондай шарттарды орындамаған екен, мен көрдім, болды, достар. Оны енді жеңе алмайды десек те болады, достар. Ол аккаунтты оған берілмейді. Сондықтан, достар, басқа адамдар оны аккаунтты ұтып алуға шанс бар. Бірақ, достар, ұтып алу үшін алдындағы шарттарды орындаймыз. Міндетті түрде айттым ғой, мен тексеріледі дедім, ол істемеген екен ондай затты. Оның кім екенін айтпай ақ қояйын, өзіне біліп отқан шығар, аккаунт, көп жалпы комментарий жазған адам. Так, Алиханды жеп қоямыз, достар, қараңыздар, бізге или зат етіп тұр ма бұл, а? А? Бері кел, ей. Бері кел, бері кел, оңбаған. Ха-ха-ха, бері кел. Ё-моё, мынау желіне ма, өзі? Ё-моё, достар, желінбеймін дейді ғой мынау маған. Құрей, құрей. Бері кел, ей. Ей. Достар, если, достар, осы видеоны до конца көретін болсаңыздар, аккаунтты ұтып алуға шанс бар. Анау даже, достар, комментарий жазыпты. 1 минутын көрген ғой, ё-моё, мен заттан көрдім ғой, достар. Ютубта творческий студияда өзімізде тұратын болады. Сондай заттар көп, көптеген, сондай заттар тұратын болады. Если что, достар, мен бәрін тексеремін, достар. Оны оңай алып кетудің жолы деген, оңай алып кететін болса, алып кетпеймін ба деймін да, ё-моё. Так, мына 2 миллион, Алихан, ей, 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 Руслан Ниндзяны жейін деп жатыр ма? Бері кел, ей. О, бәсе, Руслан Ниндзя деген, достар, көрдіңдер ғой, ё-моё, читер екен. Так, ол біздің бала ғой, достар, біздің бала, мен жемейді деген үміттемін. О, міне, міне, 54 миллион болдық. Әне, ана әлемге аттанамыз ба, а? Так, бус беретін сияқты. Так, досымызды шақырайық, достарды шақырайық. Так, бізде 5 вращение бар екен, ойбой, біреуі кетіп қалды ау деймін. Иә, иә, достар, қараңыздар. Так, екінші, төртінші ей, не болып кетті, ей? Ё-моё, елу мың күш түсті. Так, бір екі ақ вращение қалыпты бізде, достар, қараңыздар. 50 мың түсті қайтадан. Так, бір вращение қалды. Көреміз онда елдіріп, достар. 10 мың күш түсті. Нормаль, нормаль болады, достар, көрдіңдер ғой. Так, бізде енді мына жақтан мынандай күштерді алып алайық, достар. Одан кейін, достар, мен қайтадан бір ойынды ойнағым келіп отыр. Ол ойынды, стенадан, ужастардан қорғанатын ойын ғой, короче, монстрлардан сондай ойынды ойнағым келіп отыр десек те болады. Так, мына жақта пригласить друга деген жерден, так, Руслан кіріпті. Так, неше адам вообще? Мына жақта міне көп адамдар кіріп отыр екен. Так, міне, міне, так, тастаймыз, олардың бәріне тастап шығуымыз керек. Хоп, хоп, мистер Аямын дейді. Мистер Аямын қазір онлайн емес екен. Так, Димаш дейді, Вариос дейді, Айдар Ниндзя дейді, Варкей дейді. Достар, көрдіңдер ғой, Варкейдің де фанаттары бар екен. Достар, қараңыздар, біз ойнауды жалғастыратын боламыз. Мә, 60 миллионның адамы кірді, ойбай, неғылды. Так, бізде комментарияны оқып жіберейік. Жасик бұл сен ба, шынайы, а, дейді. Иә. Ойбай. Иә, дейік. Дұрыс қой да? Ой, ё-моё. Ей, мен жейін деп жатыр ма? О, міне, міне, міне. Подписчик екен ғой, Айдар Ниндзя. Ё-моё, подписчик екен, достар. Мен мынадан қорқып тұрсам, ойбай, жеп қоя ма деп. 4 миллион болдық, достар, қараңыздар. Так, 4 миллионды аламыз. Так, мені жемең деп жазып қойыппын. Ок дейді. Басеке, мен жеш дейді. Так, басеке, мынау ғой да, мен жеш депті. Так, саролды жеп қоямыз біз, сарол. Бері кел, ей, бері кел. Бері кел, сар шашты сарол. Так, міне, достар, жеп қойдық. Так, бізде Айдар Ниндзя. Ей? Ей? Қайдасыңдар, тәтелер деп қоясың ғой, короче. Так, Жансерік ага. Ей! Читер! Читер! Читер жүр! Достар, Руслан деген читер екен. Ё-моё, так, Еркебұлан жеп қояйын ба? Видео қашан шығады дейді. Бүгін. Ойбай. Әй! Бүгін шығады. Ой, мыналарың. Бүгін шығайық дейік. Бүгін шығады. Так, буст беріп жатыр. Базар жоқ. Мен Айдар Ниндзя деген 6 миллиард, триллиард болып кетіпті. Триллион ба, короче. 16 апаршы, оны дейді. Так, мен саған, мен апарайын деп тұр ма бірдеңе. Короче, достар, қараңыздар. Так, 242 миллион болыппыз. Міне, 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 подписчиктер, достар, смело ғой, достар. Давайте осы аккаунтты ұта аламыз, достар, біз. Так, пж, пж, ей, не қылдайды? Так, Алдайыр дейді. Сосын не қылдайды? Қалай 6 т болдың дейді. Алдайыр мана Айдар шығар деп ойлап отырсам, ё-моё. Так, білмейміз енді оның қалай 6 зат болғанын. Ё-моё. Так, біз деген 242, 60 миллион, міне 303 миллион болдық, достар, көрдіңдер ғой, ё-моё. Так, енді, енді, енді қараңыздар, 97 ме? Ё-моё, достар, дерзкий, дерзкий, достар. Давайте смело лайктарды басып, арнаға жазылмаған болсаңдар, жазылып кетейік. Видеоны до конца көріп жатқандарыңды, если что, достар, до конца көріңіздер, видео өте қызықты болады. Сондықтан до конца көрулеріңізді, сұраймын, достар. Ё-моё. Так, достар, жалпы айтқанда, біз Қадірек екеуміз өзіміздің фанаттарға арналған группамызды ашқан болатынбыз. Ол группаның ссылкасын төменге қалдырып кетемін. Если что, Қадірек екеуміз фанаттармен де сөйлесіп отырамыз, достар. Ойлаңдаршы, ё-моё, дерзкий емес пе, да? Так, ме 545 миллион болып шықты ма? Не алдайды? Асып кеттік па біз? Не болды мынау, а? Ме Айдар Ниндзя жеп қойды, ей, Руслан жаңағы. Так, бізде, достар, WhatsApp чатта мен айтатын боламын, видео қашан түсіреміз, осы кезде кірің деп айтамын, жеге, анау мынау, осы кезде кірің деп айтты дегенде, достар, сол кезінде кіретін боласыздар, бірге видеоны да түсіреміз. Менімен бірге видео түсіргісі келіп жүргендер болса, сол кезде кірсеңіздер болады, достар. Пердебек дейді. Пердебек брата дейді. Ойбай, не алды дейді құрсын. Ё-моё, так, 121 миллионды жеп қояйық, Еркебұланды. Мен Сұлтан, Пұлтан бәрі кіріп жатыр, достар, көрдіңдер ғой, Сұлтан вид дейді. Так, Так, міне бәрін жейміз. Жансерікті елу т апарам дейді. Окей. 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 Ага, так. Достар, бізге буст беріп жатыр подписчиктер, өте-өте керемет. Так, Пердебекті жеп қояйық. Пердебекті. Пердебек, бері келей. Жансерік дейді. Ау дейік, ау. Хоп, ау. Ё-моё, так, ау дейміз, Жансерік дейді. Мистер Жансерік, ау деп қоясың ғой, короче. Так, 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 Пердебекті жеп қояйық. О, міне, міне, Пердебекті жеп қойдық. Алдияр Сұлтанға буст берші дейді. Чё там, Алдияр дейді, ё-моё. Так, достар, қараңыздар, Еркебұлан. Мә, уже біз деген Т-ға жеттік, бір Т-ға жетеміз қазір. Ё-моё. Ана, достар, білесіздер ғой, так, 1 миллиард болдық па біз? О, көрдіңдер ғой, достар, ё-моё, 1 миллиард болдық біз. Жалпы айтқанда, достар, мына жақта Варкидің де фанаттары бар екен, қараңыздар, Ниндзя дейді, Сұлтан Ниндзя, Алдияр Ниндзя, жалпы бар екен. Және, достар, мен, жақын арада осы Тико деген баланы білетін шығарсыздар, бәріңіз Тико Гейм деймін ба, енді не қыл деймін, қазақтың қара домалақ баласы, достар. Білмеймін, оған жазып көргенмін мен, типа, бірге түсірсек қалай деп, бауырым, бірге түсірсек қалай. Жалпы, Кадриксті екеуміз уже бірге түсіріп жүреміз, дәл осылай бірге түсірсек қалай саған жалпы бола ма деп түсіріп айтып едім. Достар, хотя бы жауап берсе болады ғой, достар, жауап та берген жоқ. Вот, достар, көрдіңіздер ғой, ё-моё. Так, жауап берген жоқ. Әрине, обидно болып қалады, енді жауап бермесе, білесіздер ғой, достар. Сіздер адами қасиетпен ол адамға жазып тұрсыздар, бірақ ол адам менсінбей тұр дегенде ғой, короче айтқанда. Енді білмейміз ғой, енді біреудің арқасында көтеріліп жүрген балдар ғой олар деген. Бірақ біз атак өзімізде, жалпы движение жасасақ болады, достар, өзімізде дамысақ болады. Тек қана менің ойым, достар, қазақ ютуберлерін бір жерге жинау еді. Негізі бір жерге жаңадан ашылып жатқан қазақ ютуберлерін бір жерге жинау болатын. Бірақ, достар, білмеймін, оқыса да келіспеді ма, әлде менсінбеді ма, әйтеуір білмеймін, достар, Варкиге сеніп қалған біреулер ғой, короче айтқанда. Так, мына жақта 61 миллиард болыпты. Мә, саған не қылды дейді, ей? Ё-моё, достар, ей, читер ма не? Ей, Сұлтан Вип. Читер екен ғой, ё-моё, достар, көрдіңдер ғой. Ей, мен жеп қояйын жатырмын анау. Құр бар. Мен жейін жатырмын анау. Құр бар. Ё-моё, достар, көрдіңдер ғой. Так, Алдияр дейді, тек Еркебұланды геймді жейміз қазір. Еркебұлан геймді жеп тастаймыз. Так, 10 мың күшті алып алайық. Хопа, болды, достар, көрдіңдер ғой. Так, ерке болып жетпісақ, 8 миллиард болдық. Ё-моё, ё-моё. Так, 16 В-ға апарасың, 62 апар дейді. Так, В деген 62 В. А, достар, қараңыздар, 62 В. Короче, апарады екен бізді. Ей! Ей! Ё-моё, жеп қоя. Ей! Сұлтан Вип, қоя ғой, Сұлтан. Ё-моё, достар. Так, ей! Мә, достар, менде клавиатура қуып жатыр. Ё-моё, қазір. Ей! Ё-моё. Так, Сұлтан Вип, Сұлтан Вип, бері келей, Сұлтан Вип. Сұлтан. Жеме. Жеме мені. Хоп, жеме мені. Оны бәрін жеп қойып жатыр ғой, достар. Ё-моё, Сұлтан Вип деген. Так, жеме мені, ода чат жоқ дейді. Ода чат жоқ дейді, ё-моё. Тік, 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 қашамыз онда, достар, қараңыздар, айналамыз ба, бірдеңе қылу керек Сұлтан Випке. А, ойбай, мына Сұлтан Вип вообще менің затым екен, менен аспайды екен ғой. Ё-моё, достар, мен неғып қуып жатырмын, а? Ё-моё. Так, о, босеке келіп жатыр, достар, көрдіңдер ғой. 23 миллиард болды. Достар, мен қудым ғой, жаман қатты қудым ғой, көрдіңіздер ғой, ё-моё. Сұлтан Вип жеме деймін, ё-моё, менен аз екен ғой ол. Ей, енді көп болды, қараңыздар, достар. Так, міне, ерке болам болды дейді. Ерке болам болды дейді. Аха. Енді, достар, енді міне, міне болды. Біз деген қазір 61 миллионға жететін боламыз. 53 миллиард болдық па? Миллиард болдық па? Бірдеге әйтеуір айтқанда. Так, боксеке дейді, боксеке бері кел, ей. Мә, достар, фанаттарға өте көп алғысым шексіз. Осындай бізге буст беріп жатқандарға, ё-моё, біз тойып қалған сияқтымыз ғой. Так, бізде 61 миллион. Охо, ё-моё, 27 миллиард па, миллиард па, бірдеңе болдық, достар, қараңыздаршы. Ё-моё, не қылды дейді. Так, алдияр дейді, мәссаған. Уже, достар, мыналар көбейіп жатыр ма, бірдеңе. Короче, айтқанда, так, 171 болдық, міне 294 миллиард болып кеттік біз. Ё-моё, жеге, рахмет бәріңе, жеге. Рахмет, рахмет бәріңе. Так, бәріңе деп жазайық, достар. Хоп, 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 болды. Жеге рахмет бәріңе деп жазған болатынбыз, достар. Міне 258 миллиард болып келіп жатыр. Бокси, бах, басеке ма, боксеке ма, короче, бірдеңе, достар. Енді ағылшыншаға қатты жоқпын десем. Так, жеге рахмет бәріңе дедім, достар, көрдіңдер ғой. Так, енді, достар, біз кімді жейміз? Алдиярды қайтадан жейіп тастайық. Мен Айдар деп оқып жатырмын, достар. Ё-моё. Так, жейміз, жейміз. Сен ғой Кадрикс дейді. Хау. Хау, достар, бұл не болғаны сонда, а? Достар, ё-моё. Так, вращениеді айналдырып жіберейік. Хоп, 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 вращениеден не түсеткен? О, 10 мың күш. Ё-моё, достар, 10 мың күш. Мен бұны күтпеп едім, достар. Ё-моё, 10 мың күш несі? Мәссаған, достар, мен мынандай затты күтпеп едім. Мәссаған, 1 триллион болдық па біз? Так, болдық, достар, қараңдар, 1,79 триллион. Эй, көрдіңдер ғой, достар, маған буст беріп жатыр. Хорош, ей, бәрің красавчиксіңдер ғой. Так, так, ана әлемге кеттік па деп жазайын ба, или қалай? Так, ана әлемге кеттік па деп жазайын десем, достар, ана әлемге де по-любому қуалап жүріп ұстап алады екен ғой, ё-моё. Так, мінекей бәрін жеп жатырмыз, достар. Ойбай, не қылды, желінбейді ғой бұл. 2 триллион болдық. Ана әлемге кетеміз ба, достар, айтыңыздаршы. Так, достар, мен мынандай ойын түсіргім келіп отыр. Яғни айтқанда, бір қабір ма, үй саласың қабырға деппін ғой, қабырмын деппін ғой. Қабырға саласың, одан үй жасап, достар, монстрлар тіріледі. Вот, сол монстрлардан қорғану керек. Бірақ мен ол ойынның атын вообще білмеймін, достар. Сондықтан ол ойынды, достар, маған комментарийға жазып кетіңдерші, білетіндер болса. Так, монстр бір примерно шамамен 30 секундтай, 30 секунд аралығында тіріліп кететін болады. 1 минут, 1 минутта тіріледі және 30 секунд жүретін болады, достар, қараңыздар. Так, достар, мен ана әлемге кетем деп жазайын. Мен ана әлемге кетем, барасыңдар ма деп. Ана әлемге кеттік дейік, или, достар, қараңыздар, ана әлемге кеттік. Ана әлемге кеттік. Хоп, хоп, хоп. Ана әлемге кеттік деп жазайын мен, достар, көрдіңдер ғой. Так, ана әлемге кеттік деп жаздым. Енді не дейді екен, достар, көретін боламыз. Так, достар, біз ана әлемге кетпейтін болдық. Фанаттар, яғни айтқанда, бұлар кетпе деп жатыр, яғни айтқанда, буст берем дейді. Аха, онда жеп тастайық оны бәрін, ё-моё. Так, сен ғой кадр X дейді. Жейін ба сені? А? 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 Деп қоясың ғой, короче. Мына жақта так, ок те, я, я, мен олай ешкім жеткізген жоқ қой дейді, ё-моё. Неғылайды, Жансерік дыр лақтыршы дейді. Жоқ, лақтырамыз ғой, достар, лақтыруын лақтырамыз. Маған лақтырыңызшы, ё-моё, мен қабылдаймын ғой, достар. Қабылдамаймын деген жоқ, әрине. Мен бәріңді қабылдаймын, достар. Қараңыздаршы, 1 триллион болып кірді ма? Ё-моё, достар, красавчик, красавчик. Негізі, достар, мұндай жалпы қараңыздаршы, достар, фанаттар, гейм және де тағы кәдімгі аттар болса, достар, өтініш, достар, мистер ғой, мистер етіп қойыңыздар, немесе кадрикс етіп қойыңыздар. Сонда бұл біздің фанаттар болып болады, достар. Яғни айтқанда, кадрикс пен мистер кадриксті қоясыздар ма, өздеріңіз біліңіздер, достар. Короче айтқанда, сөйтіп жазсаңыздар болады. Негізі аттарыңызды сөйтіп қойсаңыздар болады, достар. Так, мысалы, Еркебұлан гейм, Алдияр ниндзя деген жалпы басқа кланнан сияқты болып көрініп қалады, достар. Тек ал 17 триллион болдық біз. Қараңыздар, ё-моё, 17 триллион деген масқара емес па, да? Ё-моё, достар, так, 23 миллиардты жейміз. Миллиард па, миллиард па, біз триллиард болдық, короче айтқанда, триллион болдық деген ғой, ё-моё, триллион ба, триллиард па, триллиард. Короче, сондай, ё-моё, біздің асымыздан 3 триллиард шығыпты. Так, мен сыйлықты алып алайын да, 3 триллиард. Хоп. Аха, бізге не түседі екен? 4,2 миллион түсті, достар. Басында 4 миллион еді бұл. Так, ойбай, мыналардың бәрі үлкен болып көріне ма маған, қалай жалпы? Так, біз енді аура ма, бір кожа ма, бірдеңе сатып алуымыз керек. Жалпы кожадан, достар, біз деген мә, уже асып кетіппіз ғой, да? Не десем, 1 миллион ақ екен ғой бізде, ё-моё. Так, бізде, достар, ақшаны қалай көбейтеді? Сонда жүре бересіңдер ма осылайынан? Ё-моё, мен ақшаны қалай көбейтетінімді білмей өттім ғой, ё-моё. Так, қараңыздаршы, Веном күшті екен, мына жақта күшті-күшті киімдер бар екен. Әпту гейм дейді. Мысалы, достар, соларды мистер Әпту деп қойсаңдар болады. Мен жынды ғой, мынау дерзкий ғой, да, достар? Ё-моё. Вот, достар, нағыз подписчик деп соны айтады, достар, көрдіңдер ғой. Жалпы қазір де нағыз подписчиксіңдер, бірақ аттарын өзгертсеңдер, вообще красавчик болып қалады екенсіңдер да, ё-моё. Так, біз енді бокс екенін жеп қоямыз. Босеке. А, кешірім сұраймын. Боксеке деп оқып отырмын ғой мен, ё-моё, достар. Бәсеке екен ғой, бәсеке, бәсеке. Бәсеке дейді, біз осы ойынның, достар, короліміз ғой, біз Кадрикс екеуміз. Жалпы айтқанда, бұл ойынның потологын қойып тастаған адамдармыз десек те болады. Міне, подписчиктер, вообще фанаттардың өзі, достар, бізден қатты ойнайды ғой, біздің фанаттарымыздың өзі, достар. Қарап тұрсаңыздар, достар, ё-моё, бізден қатты ойнайды. Міне, достар, әптөгейімізге айналып өліп жатыр ғой деп, ё-моё. Жақсы, жақсы, айналсақ айналайық, достар. Ё-моё, Диас Кадрикс фан дейді, базар жоқ, базар жоқ, достар, көрдіңдер ғой. Так, осындай болу керек қой, достар, фанат, көрдіңдер ма? Міне, фанаты, міне, осылайынан Кадрикстің фанаты осылайынан қойып алған уже Диас Кадрикс фанат деп. Міне, Кадрикстің өзі де кірген болатын, достар. Міне, міне, XX дейік. Кадр дейді, XX кадр, көрдіңдер ғой, достар. О, міне, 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 достар, көрдіңдер ғой. Так, әпті бері кел. Өтірік айтам, өтірік айтам. Сен ғой кадри дейді. Так, Айдар, міне, біз уже 34 Т болып кеттік, достар. Көрдіңдер ғой. Так, Кадрикстің өзі де кірген болатын ойынға. Так, Жансерік дыр лақтыршы дейді. Мына жақтан дыр лақтыруға бола ма? Так, мына жақтан бола ма? Қадыр қалайсың дейді. Так, мына жақтан дыры лақтыруға бола ма, достар? Ё-моё. Мына жақтан дыры лақтыруға бола ма? Жақтан дыры лақтыруға. Достар, видеоны до конца көреміз. Лақтыруға бола ма? Бола ма? Дыры лақтыруға бола ма дейді. Так, барлықтарыңа сәлем, сіздермен Кадрикс дейді. Мына жақтан дыры лақтыруға бола ма дейік. Аха. Так, мына жақта шынымен де дыры лақтыруға бола ма? Иә дейді. Онда, достар, сен ғой Кадрикске біз өзіміздің дырымызды лақтырайық. Дыры ма, дыры? Дыры болса, дыры, достар. Дырымызды лақтырып жіберейік қазір. Так, мына жақта Роблоксқа кіретін шығармыз, да? Аха, мына жақта бәріне. Так, Артфрейнент дейді. Болды, достар, дыр лақтырға болатынбыз. Так, қалғандар боксеке, басеке, достар, боксеке деп, ой, ой. Так, осыларға да, друзья, лақтырып жіберейік. Болды, достар, лақтырдым дейік. Лақтырдым дейік. Лақтырдым. Тырдым. Лақтырдым. Ё-моё, не қылды дейді? Хоп, хоп, болды, достар. Көрдіңдер ғой, Қадыр аға дейді, қозғала алмаймын дейді, жан серік, жақсы серік болған да, ё-моё. Так, Аруслан ниндзя дейді. Қараңыздар, достар. Так, бәсекені біз жеп қояйық, мен саған қараңыздаршы. Так, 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 бәсекені жей берейін ба? Ё-моё, жей берсек, жей берейін. Хоп, так, достар, біз бұлардың бәрін жейтін боламыз. Мә, саған жиналып қалған ғой мыналардың бәрі дейтін, ё-моё. Так, міне 54 триллион болдық па біз, Алдияр. Сен жей берейін ба? А, жоқ, жемей қояйын, жақсы. Ё-моё, а, ойбай, жейін ба? А, не қылдың, ей? Ё-моё, достар, не қылды, ей? Так, 10 комментарияға кіреміз, достар, буст беріңдерші, пж. Күнде буст бермей шығармын, а, күнде буст бермей шығармын дейді. Жансерік дейді, және, так, ау дейік. Хоп, ойбай, хоп. Так, ау деп жаздық, достар, көрдіңдер ғой. Так, енді ау деп жазған болатынбыз. Ойбай, не қылды дейді. Так, чатты ашамыз. Қадыр аға дейді, вращениеден айналдыра алмай екенбіз. Так, Қадыр аға дейді, және Жансерік дейді, қалайсыз? Жеме дейді. Ей, қалай қалай болып кетті, ей, ё, ё-моё, Райым қызы дейді. Айбай! Жақсы өзің дейді. Так, Жансерік дейді. Ойбай, не болып кетті, достар, ё-моё. Так, мен қателік жеп қойдым ба? А, ой. Кешіріңіздер. Так, жақсы өзің дейді. Ау, сөйтіп, ау дейік. Так, ау дейміз. Кадр ка келем дейді. Кадр X, ё-моё. Так, 61 миллиард болып кетті, ё-моё, дыр тасташы дейді. Абдуға, достар, дыр тастап жіберейік. Хоп, Бека гейм дейді. Бека геймге де дыр тастап жіберейік. Друзья тастап лақтырайық, достар. Көрдіңдер ғой, ё-моё. Так, Так, достар, қараңыздар, бәсекені біз жеп тастаймыз. Хоп, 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 бәсеке. Хорош, достар. Ё-моё, сіздерге өте көп алғысым шексіз, достар. Энергиям деген тасып тұр. Енді біз деген өйтіп қарап отырмаймыз, достар. Так, бізде Катрикс жазып отыр екен WhatsApp-қа, кешіріп сұраймын деп қоясың ғой, короче. Так, Катрикс біз сөйлесеміз. Аха, ок дейді. Достар, қараңыздар, маған подписчиктер буст беріп жатыр. Катрикс деп жазған болатынмын. Катрикс маған подписчиктер буст беріп жатыр. Кайф, кайф, кайф деп жазған болатынмын Катрикске. Ё-моё, достар, күшті ғой да, достар, подписчиктер сені қолдап, достар, буст беріп жатса. Так, бізде мәссаған мына жақта неше зат ашылып қойыпты ғой уже. Так, үш мың, елу мың буст дейді. Мәссаған, не қылды дейді құрсын. Так, мына жақта, достар, біз вращениені айналдырып жіберейік. Хоп, так, бізде не түседі екен вращениеден, а? Екі мың түсті. Екі мыңнан кейін не түседі екен көрейік, а? Так, екі мыңнан кейін тоғыз жүз тоқсан тоғыз миллион түсіп кетсе де, бірақ ол миллион уже бізге зат қой. Әшейін ғой, әшейін, достар. Так, мына жақта подписчиктердің бәрі кіріп қалыпты, достар. Қараңыздар, мына Алдайыр дейді, мәссаған, бәрі, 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 бәрі бар, достар. Көрдіңдер ғой. Елу тоғыз Т болдық, достар. Біз, вращениені жүз Т-ға айналдырғанда басу керек сияқты да. Жүз Т болғанда, Бека геймді жеп қояйық. Хоп, Бека гейм, мә, жейміз. Кадрикстің өзі ма анау? Кадир Икс. Так, не қылды дейді? Так, буст беріңдерші, пжа дейді, Сеон Кадрикс екен ғой ол, ё-моё. Так, Абду гейм дейді, маған желінесің ба, Абду гейм, а? А? Желінесің ба, Абду гейм? Желінесің ба? Жақсы, желінбей қойшы, ё-моё, аяқ кеткен соң ғой. Так, достар, қараңыздар, Кадрикстің өзі қайда екен? Мә, бәсеке береді бізге енді бусты. Аямайды ғой бәсеке деген. Мә, аямайды ғой, аямайды. Аямайдың, аямайдың, аямайды ғой, достар. Көрдіңдер ғой. Так, жеп тастаймыз, достар. Оны бәсекені де жеп тастайық. Хоп, хоп, хоп. Мә, мынау қатып кеткен сияқты ғой, ё-моё, достар, көрдіңдер ғой. Так, айып етпеңіздер, достар. Мен алдында айтқандай, чит болса, біреуде чит бар тұғын бұл жерде. Так, бізге Кадрикстің өзі кірген сияқты, или кім мынау? Кім? Кім? Кім деген сұрақ бар, достар. Так, төртті болып кетті ғой, ё-моё, қараңыздаршы, достар. Төртті масқара емес пе да? Алпыс төртті болдық біз деген. Т деген енді триллион шығар, триллиард шығар, біз білмейміз. Бірақ, достар, Кадрикстің өзі қазір кіру керек ойынға, достар. Кадрикстің өзі қайда кетті жаңа, ё-моё, кірген сияқты ғой. Так, мистер Жансқа буст дейді. Так, жақсы, апарайық, апарайық. Так, мистер Жансқа буст дейді, жақсы. Бәріміз бусты маған берейік, ондай болса. Так, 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 так. Мен, мынау бәрін жеп жатыр ғой, мынау Әбду Гейм деген ешек. Менің подписчиктерім қалай ол, а? А? Бері кел, ей, бері кел, бері кел. Қазір сазайын менен тартасың, а? Так, Еркебұлан Гейм дейді, Алихан дейді, короче, бірдеңе деп жатыр, достар. Так, қараңыздаршы, достар, неше адам кіріп, неше адам кетіп жатыр ма, қалай, қалай? Так, мына затты жеп тастаймыз, достар, Әбду Геймді. Әбду Геймді жеп тастаймыз, достар, қараңыздаршы. Е, жынды мынау. Ё-моё, достар, болмайды ғой ондай. Так, жеп тастайық онда. Хоп, болды, достар, жеп тастайық. Хоп, 65 болдық, достар, көрдіңдер ғой, ё-моё. Чатта оқып жібереміз, беріп жатыр қой дейді. Бека Гейм дейді. Алихан буст бер, Жансерік дейді. Так, ау дейміз, хоп, болды. Вау деппіз ғой, ау. Ё-моё, так, болды. Так, достар, қараңыздар, біз деген әрі қарай ойынды жалғастыратын боламыз. Бізде, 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 бізде. Так, мына жақта сыйлық шықты, сыйлықты алып кетейік. Награда готова болып қалыпты. Так, мына жаққа барамыз қазір, достар, қараңыздаршы, ё-моё. Так, бізде не қылды? Әбду буст бер дейді. Ой, кә, ау, жеш дейді. Мына жақта, достар, қараңыздар, ё-моё, не қылды дейді? Хоп, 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 мына жағына шайықты. Мына жақта, мына жақта, мына жақта, мына жақта былайынан барайық, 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 барайық. Барамыз да, барамыз да, барамыз да, достар, сыйлықты алып жібереміз. Қараңыздар, так, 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 так. Хоп, барамыз, сыйлықты аламыз. Сыйлықтан не түседі екен қазір көреміз. Так, төртте екі миллион болып қалыпты. Мына жақ чат не болып жатыр екен, а? Так, Тико бот, ол жоқ дейді. Тико бот қайда дейді? Аха, достар, Тико. Е, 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 достар. Енді біз ойыннан караул оқып қалдық қой, достар. Көрдіңдер ғой, Тико бот қайда дейді. Ау дейді, короче, достар, көрдіңдер ғой, ё-моё. Так, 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 не қылды дейді. Так, хоп, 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 не. Так, достар, болған сөздер кетіп жатыр. Кешірім сұраймын. Бәрі мистер Жазыстың видеосында Тико бот жазыңдаршы дейді. Ё-моё, так. Так, не қыл дейді, сен де жедің ғой дейді. А, бір-бірін жеп, достар, бір-біріне боғауыз сөз айтып жатыр. Достар, боғауыз сөз жалпы айтқанда жаман сөздердің бірі десек те болады, жаман қасиеттердің бірі. Сондықтан боғауыз сөзді доғарамыз. Боғауыз сөз айту жалпы айтқанда харам десек те болады. Боғауыз сөзді айтпаңыздар, достар, әдет қылам болмаса бәріңді. Так, не қыл дейді. Так, бізде Тико бот деп жазыпты. Так, аха. Тико менсінбейді ғой деймін. Менсінбейді ғой. Менсінбейді ғой. Тико менсінбейді ғой. Өзінше деймін, деп жазайық енді. Достар, енді рас қой, достар, Тиконың өзі менсінбейді ғой. Так, өзінше ол дейік. Өзінше ол. Ше ол. Өзін, так, өзінше мынаны түсінбейді ау деймін. Подписчиктер, так, өзінше ол дейік. Хоп. Болды ау деймін да. Так, Тико менсінбейді ғой, өзінше ол деймін. Осылайынан жазайық, достар, қараңыздар. Так, Алдаяр дейді. Біз 71 Т болған болатынбыз. Неге дейік? Бірге видео түсіруге ұсыныс жасадық. Бірге видео. Так, видео түсіруге ұсыныс, жасадық, жасадық. Жасадық. Жасадық, менсінбеді. Менсінбеді дейік. Так, менсінбеді деп жазайық, достар. Енді рас қой. Жанс жеші мені дейді, басеке дейді. А, Жанс жеші дейді. Мен саған болды ғой. Так, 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 так. Кім бұл сұрап отыр дейді. Кадрикстің өзі жазыпты. Так, Мен дейді. Бірге видео түсіруге ұсыныс жасасақ, менсінбеді дейік. Аха. Так, Уаркидің арқасында, тың арқасында көтерілген бала ғой. Болды. Достар, біз жалпы негізі қатысымыз жоқ адамбыз, бірақ достар, жалпы айтқанда адамда кішкене менсіну қасиеті болу керек. Сонда да, Жалпы айтқанда, адамда қасиеттердің бірі ғой енді. Адамша жазып отырсаң, адамша жауап қайтару керек, достар. Ол ответке, жалпы айтқанда, сөйтіп жазу керек. Так, мен сен ғой кадрлікстер мұның деген кәдімгідей. Так, бүгін дейік, бүгін видео дейік, достар. Бүгін видео түсіп жатсыңдар ғой, түсіп, ойбай, түсіп жатсыңдар ғой деп жазайық. Е, өздері білмейтін сияқты ғой. Түсіп жатсыңдар ғой, түсіп жатсыңдар ғой дейік. Бүгін видео түсіп жатсыңдар ғой деп жазамыз. Так, енді ойынға көшейікші, достар. Е, не айтып кеттік, а, бәріміз. Так, тек осы видеоны көріп отырсаң, жалпы бұл ойынның королі біз деп айтып қояйық. Міне, камераға тіке қарап айтайын, достар. Ештеңе етпейді, достар. Бірақ, достар, Тиконың, Тикодан қарағанда, жалпы айтқанда, біз бұл качок ойынның короліміз деп қояйық. Болды ғой, достар, да? Осымен тема жабылсын десек те болады. Болды, достар. Сендермен болған мен, мистер Джанс. Аккаунт ұтып алу үшін, достар, комментарияны толтырып, алты досыңа видеоны таратып, арнаға подписаться жасап және досың да подписаться жасау керек, видеоға лайкты пытырлатып, достар. Және ең соңғысы, жалпы айтқанда, мен бір багты білем, бір баг. Ол багты жинау үшін, достар, сіздер 500 лайк жинауыңыз керек осы видеоға. Если 500 лайк жинатсаңыздар, достар, мен ол багтың қандай екенін айтамын. Жалпы бүкіл ютуберлердің бұл баг, бүкіл ютуберлер қолданатын баг, бірақ оларды да ешкім айта бермейді. Сондықтан бұл багты қолдану үшін, достар, 500 лайк жинайсыздар, пожалуйста, мен айтамын. Достар, сау саламатта болыңыздар. Сіздермен бірге мен, мистер Жанс деп қойсаң. Короче, давайте.